өзінің возрастной бірге жұмыс жасайтын көмекшіміздің қызы көзінде глаукомасы бар екен. Ол кісінің сақыры 34 болатын, жас қыз болғанмен. Оның мен әркімге кірген адамға айтатынмын, бірінші сәлем десем де жағдайын сұраймын. Қалыңыз қалай, жақсы жүрсіз бе? Ол кісілер айтады, біреу аяғым басым. Мен ол кісіні оларды сразу ұстап сөйлескен кезде, ана қызына деген диагноздар шығып қалған ба, менің қолымнан кремді алды да үйіне жүгірді. Сөйтіп ол ауызға да, мұрныға да, бүкіл даже шприцпен де жіберді тоқ ішекке. Соның қызының эпилепсиясы бар болатын. Ол күнде 2 рет, 3 рет скорый келіп, қызына ана эпилепсияны білетін шығар, жығылып, аузы басы көгеріп жататын еді. Сол қызы жақсы болып, сақыры 34-тен түсіп, көзінің глаукомасы жақсы болып, еще глаукоманың артында опухоль бар деген екен. Сол опухоль да жоқ болып, өмір бойы все жизнь пенсияға шығарамыз десе, енді шығармай қойыпты. Ол қыз бізге жылайды, мені пенсияға шығармай қойды ғой, біз оған күлдік. Сен пенсияға шықпағаның жақсы. Значит, көзі операцияға да жарап, жақсы болды. Құрметті қонақтар, осы компанияға Мариаш ханым шақырған, осы біздің құрметті қарлығаш ханым. Аллаға шүкір, рахмет, көп адамдарға көмегіміз тиіп жатыр.